Сәлем, достар, қалайсыздар? Достар, бүгін біз Айғанымға пранк жасайын деп жатырмыз, иә? Иә. Мына Аярудың мына жерінде не болған деп ойласаңыздар, ол әшейін бояу. Міне. Айғанға қазір пранк, есіңізді жоғалтып. Есін жоғалтып алды деп Аярудан пранк Қазір жасаймыз. өтірік. Айғанымда қандай реакция болады екен, көреміз. Сен қазір ше өтіріктен құлап қалсай, мақұл ма? Біз даң етіп бар секірді ана жерде. Дарс етіп ше. Сөйтіп Айғаным не болды деп Айғанымға не қыламыз? Жүгіріп келген кезде мына Жерде жақта жатасың жата ғой, ма? мақұл ма? Иә. Жерде жат, сосын танымай қалған сияқты болсай, мақұл ма? Давай. Айғаным реакциясын Мына көреміз. кім дей ма? Иә, реакциясын көреміз. Давай. Бір, екі, үш, кеттік. Не істеп жатырсың? Бүгін қалай өтті күнің? Күшті. Сабақ. Мынау Roblox ойын. Roblox ойнау. Е, ана жақта бірдеңе көрсетті ғой. Мама, не болды? Аяру? Аяру, не болды? Мама, Аяруға не болды? Білмеймін. Мына жерден құлады ма, не қылды? Бүйтіп секірген жоқ па? Жоқ, секірсе жатпайды ғой. Өлә, қан. Мама, Айғаным, ұстап көрші. Мама, қан. Аяру, тұрғызшы, Айғаным, тұрғызшы. Аяру. Аяру, тұрсай. Аяру. Аяру. Сен кімді кімсіңдер сендер? Ойбай. Ойбай. Кімсіңдер деген емес бізге. Мен кімнің үйінде? Біз сен есің. Өзің үйіндесің, қақта болса. Прикол ма? Сен кімсің? Ойбай, сен кімсің дейді саған. Прикол ма, Аяру? Қумашы, Аяру. Сенен қорқамын. Жақындама маған. Ойбай. Есің ес танып қалған жоқ па? Ойбай, ана есіне адасып қалды ма, не қылды? Кімсің? Сөйлей берме маған. Ей, мен сенің мамаңмын ғой. Танымай қалдың ба? Тұрыңдар. Ей, танымай қалдың ба? Ей, біз ғой. Түспе маған. Аяру. Кетіңдер. Тыңдама. Өлі, Айғаным, не істейміз? Айғаным. Бір план құру керек. Өлі, бір доктырға звондаймыз ба, не істейміз? План құрайық та? Қандай план? Қандай план бар? Білмеймін. Давай. Айғаным, бар, телефон алып келші. Звондайық жаңа докторға не. Телефоныңды ма? Иә, алып келсей. Звондашы. 103 бет қанша еді? Білмеймін. Звонда. Е, бірінші біліп алайық та анығын. Қандай? Апаға? Иә. Давай, звондашы онда апаға. Не істейміз? Мама, ана танымай қалды бізді. Алло, апа. Аяру есін жоғалтып алды. Есін. Есін жоғалтып алды. Білмеймін, не істейміз? Іздеңдер дейді жоғалтқан жерін. Әй, біз Әй, біз серьезно айтып тұрық қой. Иә. Аяру есін жоғалтып алып, не істейміз? Врачқа звондаймыз ба, не істейміз? Врач қандай еді номерлері, білмей жатыр Айған. Ой, Айғаным, апаңа сенбей ақ қой онда. Апаңа сенбей ақ қой, өшіре сал. Апаң ештеңе істей алмайтын сияқты. Не істейміз енді? Апаң көмектесе алмайды, не істейміз? Кімге кімге Көкеме звондаймыз? звондайын ба? Кімге? Көкеңе звонда онда. Аяруды көріп келейін мен, звондай тұр, мақма. Алғанда келем. Аяру, қорықпа, мақма, қазір саған көмектесеміз, қорықпа. Қазір біз барлығына звондап біліп жатырық не істеу керек екенін. Қорықпа. Айғаным әлі қорқып отыр ана. Көкесі алмай жатыр телефонды. Алмай тұр. Енді кімге звондаймыз? Шешеңе звонда. Иә. Класстасыма звондайын да? Звонда. Білмеймін, не істейді. Кім көмектесе алады деп ойлайсың, соған звондасай. Класстасыма звондай алдым. Давай. Мамаңа звондашы болмаса, мамаңа. Давай тез. Аяру, қорықпа, махма. Қазір. Қосай, мамаң таппай жатсың ба? А, Айған шашы қалды. Сай. А, достар, мамасы да алмай жатыр. Айған уайымдап жатыр уже. Бір минут күте тұрайын. Аяру есін жоғалтып алды. Қалай? Білмей. Айған, не дейсің? Аяру есін жоғалтып алды. Не, қалай жоғалтып алды есін? Білмей. Құлап қалды десем. Құлап қалды секіріп. Басы қанап жатыр. Енді не Басы істеу керек? қанап жатыр оның. Ау, Басы қанап жатыр. Жарайды, қазір барам. Ё-моё, мамаң келе жатыр. Мамаң келе жатыр. Ема, мамаң келе жатыр, не істейміз? Вообще. Ту, білмеймін, Айғаным. Оля, достар, Айғаным жылап жатыр. Айғаным, қазір мен Аяруға барып келейінші, иә? Аяру. Е, Аяру, Аяру. Айғаным жылап жатыр. Айғаным жылап жатыр. Жүр енді, пранк екен. Айтайық құрсын. Ля, бұл. Айғаным, бұл пранк. Айғаным, міне, Аяру сені танып тұр, пранк дейді. Саған пранк жасады Аяру. Мен сендерге пранк қайтарамын. Қараса, сұраса бірінші. Танисың ба, Аяру? Танисың ба, иә? Кім аты? Айғаным. Мен кіммін? Арай. Арай әпше. Мамасын Арай әпше деді. Мынау точно есін жоғалтты ау деймін. Достар. Бірақ сендерге тағы қайтарамын пранк. Қайтарасың ба? Мақұл. Көреміз онда. Жесткий пранк. Жесткий ма? Мақұл, достар, сіздерге Аярудың жасаған пранкі ұнаса, лайк басып, Арай тіркеліп әпше. кетіңіздер. Иә. Ал, достар, пока.